Қалқанша без мойнын алдындағы бөлімдегі кемейдің астында орналасқан көбелек пішінді эндокриндік без немесе мынау щитовидная железа дейді ғой. Негізгі қызметі қалқанша без зат алмасудың метаболизмді басқарады және бүкіл ағзаның жылдамдығын реттейді. То есть кальций, танин, кальций алмасуына қатысады. Бұл гормондардың әсер етуі энергия деңгейінде салмаққа, жүрек соғысына, дененің даже температурасына, психоэмоционалды күйге, даже жыныстық гормондарға әсер етеді. Қалқанша без бұзылса не болады? Қалқанша без бұзылса гипотериоз дейді ғой, гормон аз болу, гипотериоз. Ол үнемі шаршау, жаңағы салмақ қосу болады, суыққа төзбеу, ұйқышылдық, депрессия, баяулық, іш қату, либидо төмендеу, гипертериоз, жүрек қағу, қол дірілу, арықтау, ыстыққа шыдамау, мазасыздық, ашуланшақтық, ұйқысыздық, тершеңдік нәрселер болады. Оның психосоматикасы да бар. Қалқанша без өзін білдіру, мынау өзінің дауысын, шындықты айту, дауыс шығару тақырыбымен тікелей байланысты. Көбінесе мынау адамдар әлсірейді, өзін ұстайтындар, айта алмай жүрмін деген ішкі қысым бар, өз қалауын басып басқалар үшін өмір сүретіндер, қорқынышпен өмір сүріп шешім қабылдауды кейінге қалдыратындар. Ол сол ішкі конфликт айтқым келеді, бірақ қорқамын, өз болмысымды көрсетем, қауіп бар деген сөзді. Дене деңгейінде мойын алдындағы фасциясы мына жер тығыздалады. Сол үшін осыны жұмсартып өлең айту пайдалы.